Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы 17-ші ғасырдың екінші жартысындағы 19-ші ғасырдың басындағы Англияға арналады. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Бірінші, саяси және экономикалық дамудың негізгі тұжырымдары. Екінші, стюарттар кезіндегі дағдарыстар. Үшінші, азамат соғыстары. Төртінші, билік басындағы өзгерістер. Оливер Кромвельдің протектораты. Бесінші, өнеркәсіп төңкерісі. Жаңа заман революциялардың өріс алуымен сипатталады. Революция бұл төңкеріс, ескі күшті құлату және жаңа әлеуметтік саяси жүйені құру. Жаңа замандағы революция буржуазиялық сипатта жүрді. Буржуазиялық революция феодалдық жүйені буржуазиялық, яғни капиталистік жүйеге ауыстыруға әкелетін төңкеріс. Ағылшын буржуазиялық революциясы барысында бір-біріне қарама-қарсы күштер пайда болады. Олар роялистер және пресвитериандар мен индепенденттер. Роялистер – корольді жақтаушылар, бірінші Карлды жақтаушылар. Пресвитериандар мен индепенденттер – парламентті жақтады. Олардың басында Оливер Кромвель тұрды. Ағылшын революциясының қысқаша мазмұнына назар аударыңдар. Кестеде ағылшын революциясы кезеңдерге, жылдарға, оқиғаларға бөлініп көрсетіледі. Революция қарсаңы 1637-1640 жылдары. Шотландия көтерілісі болады, қысқа парламент шақырылады. 1640-1641 жылдары революция басталып, ұзақ парламент шақырылады, Ирландия көтеріліске шығады. Бірінші азамат соғысы 1642-1646 жылдары жүрді. Қоғамның дифференциациясы ұзақ парламенттің роялистері мен жақтаушылары болды. Екінші азамат соғысы 1647-1648 жылдары аралығында болды. Кромвельдің роялистері мен шотландтарды жеңуі. Бірінші Ағылшын республикасы орнаған жылдар 1649 жылдан 1652 жылға дейінгі аралық. Монархия жойылып, республика құрылады. 1653-1658 жылдар Оливер Кромвельдің протектораты. Бұл жүрет Кромвельдің диктатурасы орнайды. Екінші Ағылшын республикасы 1658-1660 жылдары жүрет. Стюарттардың билігі қалпына келтіріледі. Картадан 17-ші ғасырдағы Ағылшын революциясын көре аласыңдар. Бұл жерде Ағылшын республикасының орнаған жылы мен айы көрсетіледі, Шотландияның Англияға қосылған жылы мен айы көрсетілген, және Ирландияның Ағылшын отарына айналған жылы мен айы көрсетілген суретті көре аласыңдар. 16-17-ші ғасырдағы Англиядағы реформация кезінде пуритандар және англикан шіркеуі пайда болады. Пуритандар ағылшын протестанттары кальвинизмнің ізбасарлары. Англикан шіркеуі Англияда жергілікті католик шіркеуінің Риммен алшақтығы нәтижесінде пайда болған ойым. Барлық бақытсыздықтардың тамырын біз дініміз бен патшалығымыздың сотындағы бір қалыпты басқарудың негізгі заңдары мен қағидаларын бұзу пиғылынан көреміз, дейді бірінші Карл. Оның сөзі ұлы ремонстрациядан алынды. Англияның тарихының экономикасын, саясатын, дінін кестеден көре аласыңдар. Англияның экономикасына келейік. Англия аграрлық төңкеріс пен өндірістің дамуы арқасында экономикалық дамыған елдердің біріне айналады. Халықтан көптеген алымдар жиналады. Феодалдық төлемдер алынады. Буржуазия қоршауды заңдастыруды талап етеді. Буржуазия ішкі нарықта протекционизм саясатының болмауына наразы болады. Ал ағылшын буржуазиялық революциясы барысындағы Англияның саясатына келетін болсақ, абсолютизм саясатына парламенттің наразылығы өседі, ауланың ысырапшылдығы, шенеуніктердің жемқорлығы. 1628 жылы бірінші Карл парламентті таратады, ал 1629-1640 жылға дейін бірінші Карл өзі жеке билігін орнатады. Англияның дініне келейік. Англияда пуританизм таралады. Пуританизмдегі екі ағым пайда болады. Біріншісі пресвитериандар, екіншісі индепенденттер. Пресвитериандар діни қызметкерлер мен епископтардың арылғысы келді және ақсақалдардың пресвитерлерін таңдады. Индепенденттер қауымдардың толық тәуелсіздігін және мемлекеттің өз істеріне араласпауын қалады. Бірінші Карл кезіндегі пуритандар қудаланды. Ағылшын революциясының себептеріне келейік. Капиталистік және ескі феодалдық режим арасында пайда болған қайшылықтар, Стюарт саясатына наразылық қатынастардың шиеленісуі, бірінші Карл билігі кезіндегі парламент пен патша арасындағы ашық алшақтық. Англия шіркеуі мен пуритан идеологиясының арасындағы қайшылықтар. Революцияның негізгі қозғаушы күштері кімдер болды?
буржуазия мен жаңа дворяндар бастаған қарапайым қала халықтары мен шаруалар, яғни төменгі тау өкілдері. Революцияның нақты себебіне келетін болсақ, король бірінші Карл Стюарттың Шотландиямен соғыс жүргізу үшін субсидия алу мақсатында 11 жылдық үзілістен кейін шақырған қысқа парламентті таратуы. Қысқа парламент 1640 жылы сәуір-мамыр айларында таратылды. Революцияның негізгі кезеңдері. 1640-1642 жылдар конституциялық кезең. 1642-1647 жылдар патша мен парламент арасындағы соғыс жылдар. 1647-1649 жылдар буржуазиялық демократиялық кезең. 1649-1653 жылдар Кромвельдік республика орнаған кезең. 1653-1658 жылдар Кромвель протектораты орнаған жылдар. 1660-1688 жылдар монархия қалпына келтірілген кезең. 1640-1642 жылдардағы алғашқы кезең, немесе бірінші кезең. Революциялық биліктің қалыптасуы жүрді. Патша Шотландиядағы көтеріліске байланысты парламентті шақыруға мәжбүр болды. Парламент өзін ұзақ немесе тұрақты деп жариялады. Патша еркін сауда және шіркеудің реформасы туралы ұлы қайта құруды қабылдаудан бас тартты. Патша революцияға қарсы төңкеріс және оппозиция жетекшілерін тұтқындауға әрекет жасады. 1642-1647 жылдардағы екінші кезең – қарсы тұру кезеңі. Патша мен парламент арасындағы соғыс пен сипатталады. Король бірінші Карл мен парламент арасындағы қарама-қайшылықтың басталуы, бірінші азамат соғысы жүрді, парламенттің шаруа аграрлық мәселесін шешетін заңдар шығаруы, наразылықтың жаңадан өріс алуы. 1647-1649 жылдардағы үшінші кезең. Революцияны тереңдету күресінен екінші азамат соғысының басталуына дейін. Корольдік билік пен лордтар палатасының жойылуы. Англия республикасының жариялануы. Төртінші кезең 1649-1653 жылдар. Кромвельдік республика кезеңі. Антидемократиялық саясат және экономикалық дағдарыс, республика дағдарысы, дигерлердің қозғалысы болды. Бұл жерде Джерард Уинстонли көзге түсті. 1653-1658 жылдардағы бесінші кезең Кромвель протектораты кезеңі. Парламент таратылды, диктатура орнады, Кромвель протектораты жүрді. Протекторат қорғаушы протектор басқаратын мемлекет. 1660-1688 жылдардағы алтыншы кезең монархияны қалпына келтіру кезеңі. Кромвель диктатурасына наразылықтар күшейді. Генералитеттің әскери диктатураны орнату әрекеттері жүрді. Конвент жиналып, оған патшаны шақырады. Республика құлайды, монархия қалпына келтіріледі. Бұл екінші Карлдың тұсында жүрді. Революцияның нәтижелері. Буржуазия аграрлық заңнаманы алды. Феодалдық меншіктің феодалдық жүйесі жойылды. Дворяндық жер меншігінің буржуазиялық құқықтық мазмұндағы меншікке айналуы. Жоғарғы буржуазия мен лендлордтар ымыраға келіп жетуі. Ағылшын буржуазиялық революциясы барысында екі партиялық саяси жүйе құрылды. Қандай партиялар? Вигилер, торилер. Вигилер буржуазия мен мырзаның мүдделерін қорғады. Ал торилер ескі ақсүйектерге сүйеніп патшаның абсолюттік күшін жақтады. Жалпылама қорытындылайық. Стюарттар монархиясын қалпына келтіру Англияда буржуазиялық құрылымның дамуын тоқтата алмады. Даңқты революция нәтижесінде бұл жол ел экономикасында шешуші болды. Феодалдық абсолюттік тәртіптер қайтып келместей бұзылды. Англия буржуазиялық парламенттік монархияға айналды. Кестеге назар аударыңыздар, бұл жерде революцияға дейінгі Англияның заң шығарушы билігі, атқарушы билігі, сот билігі, қарулы күштері, шіркеудің жағдайын көре аласыздар. Және революцияның кейінгі Англиядағы биліктердің қалай жүргенін барысын көре аласыздар. Революцияға дейінгі Англияда заң шығарушы билік корольдің қолында болды. Революциядан кейін парламенттің қолына ауысты. Атқарушы билік революцияға дейін корольдің министрлерінің қолына да болса, революциядан кейін үкіметтің қолына ауысады. Сот билігі корольдік сот болды революцияға дейін, ал революциядан кейін билер сотына ауысты. Қарулы күштер революцияға дейін дворяндық әскерлерден тұрса, революциядан кейін тұрақты немесе жалдамалы армияның қолында болды. Шіркеу революцияға дейін англикан шіркеуін патшаға бағынса, революциядан кейін шіркеу мемлекеттен бөлініп кетті. 18-ші ғасырдың 60-80 жылдары Англияда өнеркәсіп төңкерісі басталады.
Осының нәтижесінде Англия көп ұзамай дүние жүзіндегі ең дамыған өнеркәсіпке елген алады. Мануфактуралық сатыдан фабрикалық сатыға өтуді білдіретін өнеркәсіп төңкерісінің Англияда басталуы тегін болмады. 17-ші ғасырдағы Англиядағы буржуазиялық революция капитализм дамуына жол ашады. Революцияның нәтижесінде үкімет басына жерленушілермен бірге капиталистер келеді. 18-ші ғасырдың ортасында Англия құрама корольдік деп аталады. Революциядан кейін Англияда сауда, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы тез дамиды, мануфактура өркендейді. Алайда өнеркәсіп төңкерісі революциядан кейін ілеше ала болмайды. Өйткені оған басқа да алғы шарттардың қалыптасуы, атап айтқанда мол капитал, қолы бос жұмысшылар, шығарылған өнеркәсіп өнімінің едәуір бөлігін алып отыратын ішкі тұрақты нарық қажет етеді. Тек осындай алғы шарттар 18-ші ғасырдың орта шенінде ғана қалыптасады. 18-ші ғасырда Англияда алғашқы қорланудың нәтижесінде орасан зор капитал пайда болады. Ол шаруаларды қанау жолымен, отарларды тонау, құлдарды сату арқылы жүреді. Бұл капиталдар өнеркәсіпте, ауыл шаруашылығында, саудада пайдаланылады. Экономиканың барлық салаларында капиталдың үстісіне келіп түсуі, билеуші топтардың өз байлығын көбейтуге ұмтылуы Англияда капитализмнің дамуын тездетеді. Сонымен бір мезгілде Англияда жұмыссыздар қатары толығады. 18-ші ғасырда шаруалардың жерсіздеуіне парламенттің қоршау саясаты жөніндегі актілері үлкен әсер етеді. 1760-1801 жылдар аралығында шаруалар жерін қоршау жөнінде 2000-нан астам акт шығарылады. Аграрлық революция жұмыссыздар санын көбейтіп қана қоймай, сондай-ақ ішкі нарықтың кеңеюіне әкеп соғады. Егер бұрын кәсіпкер шаруа көп тұтынғанымен аз сатып алған болса, пролетариатқа айналған соң көп сатып алуға көшеді. Екінші жағынан ішкі нарық байыған шаруалардың есебінен кеңейеді. Өйткені олар нарықтан ауыл шаруашылық құрал саймандарын, минералдық тыңайтқыштар сатып алады. Ақырында Англияда өнеркәсіп төңкерісіне қажетті техникалық алғы шарттар пайда болады. Өнеркәсіп төңкерісінің қарсаңында өндірісті ұйымдастырудың үстем формасы мануфактура болады. Ендігі жерде жұмысшылар арасында еңбек бөлінісі күшейе түседі. Осының салдарынан жұмысшылар енді бұйымдарды тұтас емес белгілі бір бөлігін ғана жасап, оны тезірек жасауды үйренеді. Мануфактура кезінде техникалық өрлеу байқала бастайды. Өндіріс үдерісінің ұсақ және қарапайым операцияларға бөлінуі одан әрі осыларды атқаратын машиналар жасауға мүмкіндік береді. Жұмысшылардың шеберлігі артады. Мануфактура дамуының барысында ірі фабрикаға жол ашылады. Сонымен 18-ші ғасырдың ортасына қарай Англияда өнеркәсіпті дамытуға қажетті капитал да, бос жұмысшы қолы да, ішкі нарықта қажетті техникалық алғы шарттар да қалыптасады. Оның үстіне билеп төстеуші топтар буржуазияны барынша қолдайды. Осындай жағдайларда капитализмнің мануфактуралық сатысынан оның фабрикалық сатысына көшу шарттары әбден мүмкін болады. 18-ші ғасырдың ортасында мануфактура өндірісіндегі шағын техникалық өрлеудің жаңа жағдайға сай келмейтіндігі анық байқала бастайды. Нарықтардың шапшаң кеңеюі сұраным мен ұсынымның арасын алшақтатып жібереді. Тауарды көптеп шығару үшін неғұрлым жетілген құрал жабдықтар керек болады. Тауарға деген сұраныстың бәрін өтеу қажеттігі техникалық жаңалықтар енгізуге итермелейді. Ал бұл ағылшын өнеркәсібіне бүтіндей техникалық төңкеріс жасайды. Техникалық төңкеріс аса маңызды бола тұрса да, өнеркәсіп төңкерісінің мәнін түгел ашып бере алмайды. Жаңа машиналардың енгізілуі өнім шығаруды көп арттырғанымен, өндірісті ұйымдастырудың өзіне түбегейлі өзгерістер әкеледі. Атап айтқанда, мануфактураның орнын фабрика басады, машина енгізіліп фабрикалық жүйеге көшумен бірге селолық үй өндірісі құрып кетеді. Шаруаның орнына өнеркәсіп жұмысшысы келеді. Ол өз жұмыс күшін сатып қана күн көре алатын болады. Жеңіл өнеркәсіпте де өзгерістер басталады. Өйткені жеңіл өнеркәсіп орындарына салынған капитал ауыр өнеркәсіптегіге қарағанда тезірек пайда береді. Алғаш барлық техникалық жаңалықтар негізінен Ланкашерге шоғырланған мақта мата өнеркәсіптерінде қолданылады. Бұл кездейсоқ емес еді. Жүн мата өнеркәсібінен едәуір кейін пайда болған мақта мата өнеркәсібі техникалық өрлеуге кедергі жасайтын цехтарды білмейді. Ланкашерде жаңа машиналардың пайда болуы бұл аймақта үлкен әлеуметтік өзгерістер жасайды. 18-ші ғасырдың екінші жартысында басталған өнеркәсіп төңкерісінің негізгі мазмұны заманға сай фабрикалық жүйенің жасалуы және ең бастысы өнеркәсіп пролетариатының қалыптасуы арқылы жүреді. Англияда басталған өнеркәсіп төңкерісінің нәтижесінде екі тап – қанаушы капиталистер табы мен қаналушы пролетариат табы пайда болады. Капиталистік қоғамның бұдан былайғы тарихы осы таптар арасындағы кескілескен тап күресімен өтеді. Англия дүниежүзілік шеберхана атанады. Тауарлық өндірістің дамуы Англияда ауыл шаруашылығының жіктелуін көбейтеді. Ауыл шаруашылықпен, егіншілікпен шұғылданбайтын қалалық тұрғындардың саны өскен сайын
ауыл шаруашылық өнімдерінің қажеттілігі арта береді. Бұл ауыл шаруашылық өндірісінің жаңа капиталистік формаларға көшуін тездетеді. Астық нарығы бүкіл Англияны қамтиды. Сонымен бірге жүн нарығы қалыптасады. Капиталистік өндіріс тарихында оның алғашқы даму кезеңінде жүн өнеркәсібі басты рөл атқарады. Бұл өнеркәсіп жаңа капиталистік өндіріс жүйесіне қарай алғаш қадам жасаған елдерде пайда бола бастайды. Астық және жүн нарықтарымен өсіп келе жатқан ағысын өнеркәсібінің үлкен топтарымен жаңа вариантар байланыста болады. Бұл нарықпен әсіресе фермерлер, дән мен жүнді сатып алушылар және алысатарлар тығыз байланыс орнатады. Сол кездегі жұмысшылардың қалыптасу үдерісіне тоқталсақ, Англияның ауылды жерлеріндегі көптеген кедейлер ауыл шаруашылығы мен капиталистік өнеркәсіпке тартыла бастайды. Олар қалаларда, өнеркәсіп орталықтарында, әсіресе Лондонның маңында шоғырлана бастайды. Англияның шығысында батпақ пен дымқыл жерлерде құрғату үшін жұмыстар, каналдар қазу, ескі арналарды тазарту сияқты жұмыстар жүргізіледі. Сонымен Англияда қалыптасып дамып келе жатқан капитализм дәстүрлі шаруашылық өмірді бұзып, ауыл шаруашылығына тарай бастайды. Ол қоршау, байырғы орман заңдарын барлық аумақтарда тоқтату арқылы жүреді. Соның салдарынан халық бұқарасы тоналып, қайшыланып кетеді. 19-шы ғасырдың басында Англия экономикалық жағынан дамыған мемлекет болады. 1811 жылы Англияның сауда және өнеркәсіп мен халықтың 44% шұғылданады. Еңбекшілердің жағдайы өте ауыр болады. Ағылшын тауарлар дүниежүзінің барлық елдеріне шығарылады. Бұл үлкен көлік шығындарға апарып соқтырады. Сондықтан да өнеркәсіпшілер жұмысшылардың еңбек ақысын азайту арқылы өнімнің бағасын төмендетуге тырысады. Сондай ақ өндірісте машиналардың қолданылуы қолөнершілер мен өнеркәсіпшілердің кедейленуіне, жұтауына әкеледі. Өздерінің бақытсыздығын машиналар деп ұққан жұмысшылар машиналарды қирата бастайды. Бұл қозғалыс машинаны бірінші болып қиратқан жұмысшы Лудданың атымен луддистер қозғалысы деп аталады. 1811-1812 жылдары луддистер қозғалысы кең өріс алады. 1813 жылы үкімет машиналарды қиратқандарды өлім жазасына кеседі. 18-ші ғасырдың аяғы, 19-ші ғасырдың басындағы Франция мен Англия арасындағы күрес салдарсыз өтпейді. Наполеон соғыстарынан кейін Англия бірнеше жылдар бойы экономикалық қиыншылықтарды басынан өткереді. Мемлекеттік қарыз 450 миллион фунттан асып кетеді. Жарты миллионға таяу адам әскерден босатылады. Заң шығару билігі парламенттің қолында, ал атқару билігі корольге және парламент тағайындаған үкіметте болады. Елде тіпті 18-ші ғасырдың аяғында қалыптасқан екі бақталас партиялар қызмет жасайды. Тори партиясы жер қожалығы бар ақсүйектер мен дінбасылардың мүддесін көздейді. Леги партиясы өнеркәсіп және қаржы капиталистеріне сүйенеді. Ақсүйектердің саяси үстемдігін сақтауға Англияда болған сайлау жүйесі көмектеседі. Жоғарғы палата лордтар палатасы пер ақсүйектерінің өкілдерінен тұрады. Ондағы орын мұрагерлік жолмен беріліп отырады. Жоғарғы палата төменгі палата қабылдаған заң жобаларын бекітеді. Қауымдар палатасы графтық және қалалық сайланған депутаттардан тұрады. Жоғары мүліктік шарт қауымдар палатасына сайлауға және сайлану құқығына тек ауқатты азаматтардың, яғни жаңа дворяндар, өнеркәсіп және қаржы капиталистерінің ие болуына әкеледі. Англияда көне сайлау жүйесі сақталады. Графтық және қалалық шекаралар король 1-ші Яков тұсында анықталған күйінде қалады. Бірыңғай сайлау цензі болмайды. 16 миллион халықтың сайлауға тек 16 мың адамы ғана қатысады. Парламенттік сайлауға дауыс беру құпия түрде емес, ашық түрде өтеді. Сондықтан Англиядағы әкімшіліктегі жергілікті ақсүйек, ірі жер иеленушілер, оның бай арендаторлары йомендердің қалай дауыс бергенін және оларға қысым көрсетуге болатындығын біледі. Жерленуші ақсүйектердің қолдарында үкімет тағайындаған жергілікті билік органдары болады. Бекіту сұрақтары. 1. Революция қарсаңындағы өнеркәсіп пен сауданың дамуына назар аударыңыздар. 2. Революция қарсаңындағы саяси жағдайдың қалыптасуы қалай жүрді. 3. Англиядағы 2-ші республика, Стюарттардың билікке келуі. 4. Англияда екі партиялық жүйенің пайда болуы. 5. Ағылшын парламенттік билік жүйесінің дамуы. Әдебиеттерге назар аударыңыздар. Бұл жерде негізгі әдебиеттер беріледі. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.